Біркен ұлттар ұйымының Орхус конвенциясы Қазақстан билігіне өзі қол қойған халықаралық заң ережелерін бұзып отыр деп ескертті. Көкжайлау таушаңғысы курортының құрылысына қарсы алматылықтардың шағымын әлемдік қауымдастық орынды деп тапты. Хат авторлары қала билігі азаматтардың құқығын шектет деп шағымданған еді. Биыл мамырда Біркен ұлттар ұйымына жүгінген 12 алматылықтың хатында Іле Алатау паркінде салынғалы жатқан шипажай табиғатқа айтарлықтай зиян келтіреді делінген. Я будущая мать, я планирую иметь детей. Мен болашақ анамын, бала тәрбиелеуді жоспарлап жүрмін. Мен өз баламның тазалығымен тыныс алып, денсаулығының мықты болғанын қалаймын. Ходить в горы точно так же, как и я сегодня. Белсенді азаматтар бұл курорт салынар болса, Алатау бөктеріндегі 27 гектар жердің ағашы оталғалы тұр деп алаңдай, құрылысқа қарсы топ шипажай жобасын қанша мәрте сұратқанмен әлі ала алмай отыр. Декабрьское постановление. Қазақстан билігінің көкжайлау жоспарын жасауға қоғамдық ұйымдар араластырылмады. Ал Орхус конвенциясының бір бабында халықтың мұндай ауқымды жобаға араласу мәселесі анық жазылған. Экологияны қорғауға арналған құжатты қала ішінде табиғат аясында қандай да бір құрылыс жоспарланса, билік халық пікірімен санасуы керек делінген. Ал құрылысы басталмаған көкжайлаудың баспасөз қызметі даулы жобаның нұсқасы ешкімге құпия емес дегенді айтады. Эколог Мелис Елеусізов Орхус конвенциясының Қазақстан билігіне жасаған ескертуінен кейін көкжайлау құрылысы басталмайды деп үміттенеді. Ол біздің үкіметке де Қазақстанға көп қиыншылық туғызады. Біз абыройымызды төгеміз осы. Сол себептен Орхустың конвенциясын міндетті түрде олар қарау керек, соны тыңдау керек. Орхус конвенциясы қазақстандықтар атынан қоршаған ортаны қорғауға қатысты 2005 жылдан бері 8 рет шағым хатын алған Алатау бөктерін қорғаған алматылық белсенділер көкжайлауды салдырмау жолында күреске тас түйін дайын екендіктерін ескертеді.